Армысыздар, құрметті көрермен қауым, биылғы Абайдың 175 жылдық мерекесіне байланысты біз хакімнің қазақ үшін адамзат қазақтың ойлау призмасын, ойлау кеңістігін адамзаттық деңгейге көтерген, соған қам болған қаламсабымен үлес қосқан Абайдың біз 175 жылдығында ол хакімнің артына қалдырған үлкен баға жетпес Son dünyasın yani 45 kahliyasın taldağda özümüzge negizgi maksat kılgan bolatımız. Bugünkü taldan bak kara söz 21-ci söz. Biz 21-ci sözge de kelip jetken jayımız var. Adettegidey bul kara sözde eki adam bol taldamak niyet kılıp oturmuz. Belgili etnograf galım Asılbek Baytanlı Edebiyat Portalının kızmetkeri menin erpesim. Endi Aseke Hoş geldiniz. Buna adetteki de teksti ikiye bölüp okuyayım ben. Kişkene kişkene bölümdürük ekan, sonra ara qaray sözümüzü jalgastıramız. 21-ci söz hakimning hakim aytadı azba köp pe adam balası bir türlü maqtanan aman bolmağa qiyiniz. Sol maqtan degen narsening men iki türlüsün bayqadım. Birewining atın ülkendik dep ataymın. Birewining maqtatçaqtıq deymin. Birewining atın ülkendik deymiz, birewining maqtatçaqtıq deymin. Енді үлкендікке анықтама береді. Үлкендік адам ішінен өзін өзі бағалы есеп қылмақ. Яғни, надан атам бастығын, жеңіл атам бастығын, мақтаншақ атам бастығын, әдепсіз, арсыз, байлаусыз, пайдасыз, сұрамсақ, өсекші, өтірікші, алдамшы, кеселді осында жарамсыз қылықтардан сақтанып, сол мінездерді бойына қорлық біліп, өзін ондайлардан зор есептемек. Бұл мінез ақылдылардың, арлылардың, артықтардың мінезі. Олар өзім жақсы демесе, мейлі білсін, жаман дегізбесе мекен деп азаптанады. Екінші мақтаншақтық деген біреу екінші мақтаншақтық деген біреу демесін демейді, десін дейді. Бай десін, батыр десін, қу десін, пысық десін, әрдайым не түрлі болса да десін деп азаптанып жүріп, демесінді ұмытып кетеді. Бағанан бері өзіміз айтып отқан алдыңғы қара сөзімізде де есіңізде болса, біз осы мақтан мәселесі Абайдың ерекше бір көлегейлі көлденің тұра беретін шаруаның бірі осы көп дүниесіндегі істің бәрі алда қара сөзіндегі осы мақтан мәселесі ерекше үлкен мәселенің бірі мақтан категориясы рас мақтан деген бір өзі бір шындап келгенде бір эпидемия секілді дүние ғой адамның біз не екенін білмеймін осы мақтанды адамның жаны сүйеді мақтан іздейді адам өзі мақтан деген бір өзі шындап келгенде бір жетіспеушілік бір наркомания секілді нәрсе осыны бір Адам бір естімесе, бір отыра алмайтындай, тіпті мақтан өзіміз сұрап, бір нәрсені жазба болса қалай екен деп сұрайтындай, тіпті халге жетіп те қалған жағдайымыз бар. Енді мына осы жерде Абай үлкендік деген бір ұғымды арнайы айтып отыр. Мен мына мақтанды екі түрлі ұғымға бөлемін дейді. Бір үлкендік дейді, е, солай ғой. Екіншісі мақтаншақтық. Біреуінің атын үлкендік деп атаймын, біреуін мақтаншақтық деймін дейді. Енді үлкендік деген адам ішінен өзін өзі бағалы есеп қылмақ деп отыр. Мен осы жердегі Абайдың үлкен ұғымын мына адамның жас жасауындағы үлкендік деп есептемеймін асеке. Маған осы үлкендіктің мағынасы бір танымдылықтан қылаң беріп тұрғандай. Себеп мына үлкендік ұғымы мына шындап келгенде бір нәрсені пайымдау мысалы бір парасат ол мына адамның жасына байланысты айтып тұрған жоқ мына үлкенді сыйлау деген мәселенің барлығы тек үлкендік тұрғыда емес осы жерде қолданып тұрған Абайдың осы жердегі қолданып тұрған дүние мысалы қаз дауысты қазбек деген немесе бала би деген сол үлкендікке жеткен жас болса да сол пайымдай алу мәселесі осы үлкен адам дейді мына біз ана жас жасаудағы ақсақалдағы шаруаны айтып отқан жоқ осы үлкендік осының барлығын үстінен қарайтын осыны пайымдай алатын үлкендікті айтып отыра ғой деп ойлаймын осы жерде Шындығына келгенде мына біз енді мына мақтан жайлы айтып отқандықтан осы жерде бір дүниені айта кеткім келеді. Қазіргі сәтте мына шындығында да жаңа айтып отырмын ғой, мына мақтан деген бір өте бір қиын шаруа. Адамзаттың осы мақтаннан шет қақпай тұруы да бір өте қиын. Бір адамның жаны қалайтын дүниенің бірі ғой. Бәріміз де мақтан сүйеміз. Енді қандай мөлшері қаншалықты деңгейде деген мәселе бар. Мына Оксфорд университетінің профессоры Пол Коллер деген бір адам айтады қазір мына адамзаттың мына прагматикалық дамуына ең үлкен кедергі асеке ең үлкен кедергі жасап отқан дүние бар дейді ол
Не нәрсе деп сұрайтын болсаңыз, ол популизм деп атам дейді. Яғни мен адамзаттың ең үлкен дамуына, үлкен кедергі, прагматикалық дамуына үлкен кедергі жасап отырған дүние осы популизм дейді. Жалпы популизм осы адамзаттық тенденцияға айналып кетті дейді. Және біз алдында қара сөзімізді де айтып отырдық қой енді. Және сіз әлеуметтік желіні алдындағы мысалға келтірген бұл күні түні мысалы өзін өзі мақтан қылып сол ішкен жегені туралы айтып отырған, тіпті пысырған бауырсағына дейін салып содан бір бұл кәдімгідей індет екен үлкен деңгейдегі. Енді мынау тофлер деген батыстың европаның ақштың ең үлкен бір әлеумет танушысы бар, ол енді мына болашақтың соққысы дегені бар. Алдағы келе жатқан болашақта қандай соққылар болуы мүмкін деген мәселені зерттеген осы да осы популизм жайлы айтып кетеді адамзатты. Дарвин деген адам айтады, мына надандықтың ең басты қасіреті дейді, адамға білімнен гөрі сенімді жиірек туғызады дейді. Мысалы мына адам, мына надан адам көбінде байқасаңыз өте бір сенімді болады ғой бір нәрсеге. Білімнен гөрі ол бір сенімді. Өте бір дүниені жақсы айтып отыр ғой деп есептеймін. Сондықтан мына осы мақтан жайлы бір үлкен мәселе ғой деп есептеймін осы жердегі. Осы біз жаңа біреуінде қалай болғанда да пайымдап парасатқа салып, кең өлшемге салып осы мен солай болып кеткем жоқпын ба деп үлкен бір сынның тезінде отыратын болса, бұл арлылардың, артықтардың мінезі дейді ғой енді. Сосын шама келсе дегізбесем екен дейді. Тіпті оның өзі жақсы дегізбесем екен деген сөзді қосады. Дегізбесем екен деп. Өйткені Абайдың өз өлшемінде бар ғой, жақсы болса жарықты кім көрмейді? Өз бағаңды өзіңнен кім сұрайды? Мысалы жамандар өзін мақтап, былжырайтып, ойға шақтап сөйлесең нең құрайды? Жақсы болса жарықты кім көрмейді? Өз бағаңды өзіңнен кім сұрайды? Жақсы болса ол жақсының өз бас қарақ шаруа ғой. Сондықтан мынау дегізбесем екен дейді деп. Бар қамы сода болса демесін дейді. Ал енді екінші бір ұғымды осы жерде қосарға келеді, десін дейді. Сол пысық десін, бай десін, дәулетті десін деп. Осы дегізбесем десіннің арасындағы шаруаларды талдай отырсақ қазір. Енді мақтан туралы қосып, мақтан деген бір жағымсыз категориялардың бірі адам мінезіндегі. Абайдың өзіндегі өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер, мал шашпақ деп. Осы мақтан туралы, мақтаншыл болмау туралы, мақтаншылықтың сипаты туралы қара сөздерінде де, өлеңдерінде де көп тоқталады ғой. Иә. Біреу осы 21-ші қара сөз жаңағы үлкендік, мақтан үлкендік деп отыр ғой. Мақтан аман болмау үлкендік дегеніміз өз арасында да бұл бір әлде бір қандай бір пішін емес, немесе жастың өлшемі де емес. Бұл адамгершілік деңгейдің анау бір биіктік өлшемі ғой. Мысалы үлкендік өзін өзі бағалы есептен, өзін ол құнын біліп отыр үлкен. Өзінің құнын білет, орнын білет, өзінің бойындағы жақсы қасиеттерді де пайымдай бағалай білет. Бірақ өзінің елге пайдасы тиетінін де білет, тигізіп келгенін де білет. Қоғамдағы өзінің жоғарғы мүмкіндігін де сараптай алады. Бірақ соның бәрін мақтанға бұрмай, соны бой тартып, жаңағы жараған жылқыдай деген сияқты, жаңағы сиыр көрінгі судан ішеді, арғымақ тазасынан ішеді деген сияқты, өзін өзі бір жоғары деңгейде ұстау ғой. Мындай жаңағы ақылдылардың, арлылардың, артықтардың мінезі жаңа. Үлкен дегеніміз артық, екеуі болып жүрде синоним болып тұр. Мұндай әрине тағы бір нәрсе жақсы сөзге жан семіреді дейді, жақсы сөз жан азығы дейді. Бір талай адамдар өзінің бір жақсы іс істегенде бала кезімізде де болсын ата анамыздың мақтауын күтіп тұрамыз. Ой, менің балам жақсы міне істеді деген жаңағы бұл ынталандырудың бір құралы ғой мақтау деген. Ол енді бала кезден бастап осы мақтау мен мақтанудың жаңағы өзінің бір өлшемдері болады да, біз енді балаға сол жас кезден бастап осыны сіңіргеніміз дұрыс шығар. Мынаған мақтан ба, мынаған мақтан, мынаған деген сияқты өстіп келеді де жаңағы ең ауыры осы жаңағы екінші десіндердің мақтана мақтанған кезде бір тоқмейілділік пайда болады сияқты адам. Тоқмейілділік, жаңағы насаттану, мен осы болдым, толдым, мені ел біледі, немесе мен осы мамандығымның шыңына жеткенмін, немесе мен оқуымның жаңағы осы мамандықта менен артқан
Ағаншы жоқ қарат көлде мені насыққан деген ол бір көңілдің шалықтау шығар. Мүмкін сол кезде ғазиз ақылдан да бір мықты ақын осы маңайда жүрген шығар. Болды ғой, болды да ғой. Сол сияқты. Ол папыс қой енді. Иә, папыс қой енді. Ол бір папысқа еріп. Пайтық қой, папыс қой. Немесе бір менен асқан осы 30-дағы 40-дағылардың ішінде менен асқан ақын жоқ. Немесе жазушы жоқ дейтін бір тоқмейділік тоқырауға келеді ғой. Сондықтан да жаңағы ал енді үлкендік деген жаңағы сипатты өзіне сіңірген адам мұндайдан ешқашан жаңағы мұндайға өзі бармайды. Ал халық дегеніміз ол керемет индикатор ғой, соның сезгіш. Кімде тоқмейділік бар, кімде мақтан бар. Жаңағы мақтаншақтықта, мақтаншақтықта жаңағы соны мақтанға күлетіп қойып, Абайдың өзі айтады ғой, адамдар мақтаншақ ішіне қулық сақтап тұрады. Сондықтан оған мақтанға сенбе деп жаңағы. Әуреледі ішіне қулық сақтап, өзіңді сен өзіңді сақтап дегені. Осы жердегі сияқты мынау ондай үлкендігі бар адам ішіндегі үлкендік қасиеті жаңағы жүрегіне берік орнатқан адам бұған мындайға кетіп қалмай жаңағы сенбе жұртса тұрса да қанша мақтап деген сияқты. Ал енді бұл демесін деген адама, десін деген сол мені мақтасын деп әр бір ісінің өзі мақтан үшін жасайды сияқты. Бұл ауру ғой. Ал енді бұл осы өмірде де осындай мені демесін деген адамдарды көп көріп жүрміз. Бұрынғы адамдарда болған соның мен мысалы ретінде мен өзім мына Мәлік Ғабдуллиннің шығармашылығын біраз зерттедім. Енді осы категорияға жататын бір қазақ болса, екі адам болса, бірі осы Мәлік Ғабдуллинді ойлаймын. Мысалы бұл кісі өзі академик, бұл кісі филология ғылымдарының докторы, бұл педагогика ғылымдарының жаңағы академигі ғой. Бала тәрбиелеуге байланысты үлкен кітабы бар, ата аналарға тәрбиелік кеңес деген. Сосын жаңағы бұл кісі кеңес одағының батыры, жоғары кеңестің бірнеше мәрте депутаты, қоғам қайраткері деген сияқты ректор толып жатыр регалиясы. Бірақ соның өзінде осы кісі ата аналар жиналысына барып жүрген. Педагогикалық педсоветке барады екен. Сосын жаңағы 9 майда анау кімнің бәрде майдан бе, Құмырай деген кейіпкер бар ғой, кімнің, Оралхан Бөкейдің. Анау бір жалғыз орденін өзі неге барған кезде тағып алып жүретін, ол өзі неге соғысқа қатыспаған да өзі. Бірінші күн жараланып қайтып келген. Ал Мәлік Ғабдуллин осының енді кері кейіпкер. Бұл кісінің алтын жұлдызын тағудан жаңағы именеді екен. Ана жұрттың мысы басып кетпесінші. Бұны мен қызының аузынан естігем, Мәлік Майдан қызының. Ой, Майдан Мәлік қызының. Сонда жаңағы әкем 9 майда сол ненің өзін әрең табушы еді дейді. Алтын жұлдызын. Ал бұл кісінің Кеңес одағының батыры. Басқа ордендері, басқа медальдар бар. Оның бәрін самсатып тағудан менің әкем арланатын еді дейді. Және де бір далада отырған ректор жүрген кезінде есіктің алдында отырған шалменен балаға тамақ жеп отырғанда келіп әңгімелесіп, балам мынау дәм ауыз тие деген кезде дәм ауыз тиіп ректорге кірейін деп тұрмын деп үсткенінген бірге отырып әңгімелесіп, айраннан ішіп, етінен жеп, қандай дәмді деп енді ректорға кірсе, ректор жаңағы Мәлік Ғабдуллин екен. Жаңағы басқа бір адамды ойлаған ғой жаңағы аулада отырғанда. Сонда осындай жаңағы биік адамның осындай қарапайымдылық жаңағы қасиетке келуі үлкендік. Мұны енді Мәлік Ғабдуллинді өзі 1973 жылы өмірден өтті ғой, 73-тен бері. Сонымен 47 жыл болса да халқы ұмытпай ардақтап келе жатуы жаңағы осындай кісілік қасиеттің сол Мәліктің бойынан табылуы және де халықтың да осындай қасиетке ділгер болуы деп ойлаймыз. Мақтан көйліктерден біраздан кейін жаңағы адам келекеге айналдырып жүреді ғой. Мысалы анекдоттың кейіпкерлері бар. Сол мынау орыстарда болсын, біздің қазақта да болсын бір анекдоттың, мақтаншақтықтың бір белгілі бір кейіпкерлері бар. Жаңағы сондай нәрселерден жаңағы бой тартып адам баласы сөйтіп жүрек деп ойлаймын жаңағы. Орыстың бір ақынының айтатыны бар, біз мысалы мына пиардың өзі еті кемпір қосақ сәулесінде айтады ғой мысалы. Жаңағы бағана пиар дегеннің популизм дегеннен шығады ғой. Қара пиар. Қара пиар, қызыл бар және мына кемпір қосақтың несіндегі түстері ғой. Көк бар деген секілді. Сонда мына ақ пиардың, ақ пиар дегенде көбінде мақтау ғой, сонда ақ пиардың өзін
sonra ana öylende keltirip atıp maqtay berip kulup ketu deydi. Keyde biz osu key adamda anau da maqtap, mınau da maqtap bir kulup qılıp bitken sekildimiz misal. Süytemiz key adamlar ja maqtay beru ol tipti kulup qılu qoy kerek. Kulup qılu jağa aga abaydan aytıp oturgan soğa avretedi. İşine kulup. İşine kulup saqtap dep jağa birewdi de talantlı öltürgün kelse maqtay ber deydi. Maqtay maqtap bar maqtamen bauzdaw degen maqtamen bauzdaw degeniñ öz sol osu qoy. Jağa maqtay ber maqtay ber. Maqtay bergen sayın jağa anaw toqrav toqmeylik toqmeylik degen toqrav toqrav degeniñizdiñ özi sol sol chamasın osu maqtay emas maqtaw men bauzdaw ma maqtamaldi kadim maqtam negizi maqta mümkün maqtaw men bauzdaw da bolu sol sol sekil ötken maqtaw bir öltürdi maqta qalay bauzaydı maqtaw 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 arasında maqtaw men bauzdaw siyaqtı sol maqtaw men bauzdaw kibir sözlerdiñ agi bilezik degen siyaqtı bir boladı go misal osı jerde jağa qatısı bolsa ayta kedik misal Oqqa uşu degen söz, oqqa uşu. Uşu degen. Oqqa uştu degen emes, negizine ana bayağı zamanda sadaqpın atqanda jürekten sadaqtan qaq jürekten atadı go, sol kezde sadaqtın jebesi kep kirgende jağa oq bitip oq kebirse degen oqtı uşup. Jağa bulay jasaydı go endi. Sol oq uştu degen söz jağa endi keyin kelegel oqtın özünde kölemi kişteydi. Koydun kumalağınday jağa onu kalay kuşas. Siz oqqa uşpaysız o. Sol siyaq jağa aytıp kelgen rasında da bul maqta maqtaw men bauzdaw siyaq jağa. Tazaşuwun tırnawdan alat degen siyaq go. Biz tırnanın hiç qanı qatısı joq. Sol siyaq jağa maqta men bauzdap jağa talant talay talanttar sol maqtap maqtalıp jürüp maqtalıp jürüp sıraqanalardı jağalap jağa alqaş bolıp ketip endi şını kerek ömirden öttü go. Bul endi meni desin degen нәрсе ғой шындығында мына мақтан деген өте нәрсе. Бұл әсіресе мына билік адамдарын жоғарғы барған сайын жоғарғы мақтаудан көрі төменгі мақтаудың зәбірі де зиян аздау болады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Сонымен абай десін мен демесін осы үлкен екі категория ғой. Ақылды адам демесін дайса жаңағы ақмақтау адам десіннің қамында болады деп тұр. Сондықтан абай әрі қарай ұмытпақ түгіл әуел іс екен деп ескермейді. Мұндай мақтаншақтардың өзі үш түрлі болады. Біреу жатқа мақтанарлық мақтаны іздейді дейді. Ол надан, ләки надан да болса адам. Осы жерде абай тағы да ақтап алады. Ол надан дейді, надан болса да адам дейді. Екінші өз елінің ішінде мақтанарлық мақтаны іздейді. Оның надандығы толық дейді. Наданның да толықтығы болады екен. Адамдығы әбден толық емес дейді. Үшіншісі біз ана өз түс беріп те айтып жатамыз ғой, қара көк надан деп. Иә, құдай қара көк, ол қызыл су айт емес пе деген секілді осы жерде толық бір енді өңтүс арқылы осындай нәрсесі де бар екен. Үшіншісі өз үйіне келіп айтпаса, иә ауылына ғана келіп айтпаса, өзге кісі қостамайтын мақтан іздейді. Ол наданның наданы, ләки өз адам емес дейді. Жатқа мақталсам екен деген елі мақтаса екен дейді. Еліме мақталсам екен деген ағайыны мақтаса екен дейді. Ағайының ішінде өзі мақтау өзі деген өзімді өзім мақтап жетем дейді деп жаңа үшеуінің ары қарай анықтамасын беріп сөзінің аяқтайды екен хакім. Осы үш мақтандың енді расында да үш түрлі категория дейді абай. Енді адамның жан дүниесін керемет жіліктеп берген психолог қой. Енді абайды өзі әртүрлі категория боламыз. Психолог дейміз, педагог дейміз, абай экономист дейміз, абай физик дейміз. Енді химик дегенін көргеніміз жоқ енді. Соның ішінде абай керемет психолог қой. Енді бірінші жатқа мақтанарлық мақтан дейді. Мысалы бізде де бар ғой, мынау біз мемлекет бойынша осы жатқа мақтанға біз жеке адам емес, Қазақстан бойынша осы жатқа мақтанға біз құмармыз. Мысалы анау Қазақстанды біз әлем танысын дейміз. Әлем танысын деп экспомызды өткіздік, жастардың универсиаданы өткіздік, тағысындағы бірдеңелердің бәрі біздің осы бір синдром деп айтсақ та болады. Жатқа мақтан дегенде жаңағы спортшыларымыз бар, ақын жазушыларымыз бар, басқа нелеріміз бар. Осыларымыздың бір жағы жатқа мақтан біз Қазақстанды сыртқа танытқымыз келеді. Бұл расында да өзін емес, өзінің елін танытқысы келіп отыр ғой. Біздерде мынандай бар, мынандай бар көрсетіп бәрімізге ақсақалша кім айтпақшы? Сұлтан айтпақшы. Жаңа бұл осы шалда осының категорияның біреуіне жатып тұр жаңа. Ал бірақ ол елімді танытсам деген шынында да абай айтады, бұл надан дейді, бірақ наданды болса адам дейді. Бұл жерде абай жаңағы жарнаманы
мақтан деген бір жақ жарнамайын былай қарап болсаңыз. Бірақ жарнаманың ішінде ебін келтіріп осылай мақтанған дұрыстар шығар жаңағы. Кез келген екі ұлтта отырған кезде өзінің ұлтының бір жақсы жақтарын сіз танытуға тырысасыз ғой. Ал енді осы жерде жаңа мысалы өзбек халқын алайықшы. Өзбек халқы жаңағы өліп бара жатса да өзінің халқы туралы жаман нәрсе айтпайды. Сіздің құрылысыңызды салып, сіздің аулаңызды сыпырып жүрсе де, және де өзбектің кухнясы бірге жүреді, киімі бірге жүреді. Жаңағы біз еріксіз өзбекті мақтаймыз. Жаңағы өзбек жұмыскер, өзбектің палауы дәмді, өзбектің тағы неменесі бар деген сияқты. Ана өзбек жаңағы мынау шында былай қарасаңыз ол надан ба не екенін білмейміз, бірақ ол сол бізді қазаққа жаңа бізге біздің қоғамымызға өзбекті танытып тұр ғой. Мен енді басқа қала арқылы мысалымды айтып тұрмын. Немесе өзінің ауылын, менің ауылым осындай деп жаңағы бұнда да Абайдың жаңағы өз елінегі айтады ғой, бай деп жаңағы масқара болды деген бір өлеңі бар ғой. Сол сияқты жұртқа мақтап деген сияқты өзінің ауылымен мақтану. Расында да кейде өзінің ауылымен мақтана алмайтындар да бар. Кейбір мына мектеп бағдарламасына байланысты бір көңілге толмайтын нәрсе бар. Енді мектепте де кейде сабақ бердік қой, сонда мектепті оқып жүр, бір элиталық бір мектептерге байланысты, бұл жерде айтпай ақ қояйын, сол оқып жүреді, бірақ білім алады, бірақ сол өзінің оқып жүрген мектебі тұрған өлкені танымайтын. Ол өлкенің мақтанарлықтай мақтану деген мақтану үшін де біраз жаңағы ақпарат керек. Сол ақпараттарды білмейтін адамдар, сондай бір ұрпақтар өсіп келе жатыр. Ең қауіптісі бізде тіпті мақтана алмайтын. Мысалы қазір кіммен мақтануымыз керек? Кезінде жаңағы Кәмшат Дөненбаева менен, Жазылбек Қуанышбаев менен, тағы кіммен бұрынғы жастар мақтанатын. Енді қазіргі бір мынау жаһандану дәуірінде космополиттенген анау әлемдік футбол жұлдыздарын немесе тағы біреулердің бәрін өмір баянын қашан туғанын біліп отырған адам жаңағы өзінің ауылының, өзінің ауданының мақтан тұтатындай адамдарын білмейтін бір сонда буын өсіп келе жатыр. Сонда ол надан болса да адам деуге бұл тағы келмейді. Мақтанның өзінде де жаңағы осындай бір ақпараттық бір запас қор болу керек болып тұр ғой. Енді екінші адам өзінің елінің ішінде мақтанасыз. Өз елінің ішінде дегенде өз ауыл аймағының ішінде ғой. Енді өз ауыл аймағының елімен мақтасам, ағайыным мақтанса дейді. Енді ағайын туыстың ішінде, әулеттің ішінде жақсы ісіменен танылсам деген, мен өз басым бұған жаман деп қарамаймын негізінде. Енді толық болмаса да ол өзін жақсы жағынан көрсетуге бір іс істеп тұр ғой. Ей қойш, мені онсыз да мен жаман дейді. Мен мақтанбай ақ қояйын десе, жаңа ағайын туыстың бір той жиын бір өлімінде солардың жаңағы бір жеріне кірісіп кетіп, дастарханды жаңағы басқарып кетіп, ас суды пісіріп жіберіп, немесе мұқтаждығын жетіспей жатқан нәрселерін жеткізіп берсе, сонымен мақтанса онда не сайып? Ал енді өз үйіне кеп, өзінің ішінде өзге кісі қостамайтын жаңағы тыраштану, жаңағы бір бос, өзінің жаңағы нарцистік, өзін ғана сүйетін бір мақтанмен енді ол арасында адам, ондай адамды кім елейді? Жаңағы үйдің ішіне мақтану деген енді адамгершіліктің бір төменгі деңгейі деп ойлаймын. Енді арасында да бұрын ойлап қарамайсың да, бірақ мақтанның осы үш деңгейі болғандықтан әрбір адам осы үш деңгейдің бірінде біз бармыз, және де кез келген жағдайда бір осы үш деңгейліктің сипаттарын танытып қалуға мәжбүрміз деп ойлаймын. Сол үш ұғымның бір кейіпкеріміз ғой әйтеуір. Бір кейіпкеріміз, бірақ біреуі басым. Құрметті асеке, өстіп келіп, пікірлесіп, талдасқаныңызға көп-көп рахмет. Енді біз 21-ші қара сөзіңде аяғына жеткен секілдіміз. Шындығында да енді мына қазір түрлі-түрлі мемлекеттік сыйлықтар бар, шен бар, шекпен бар ел болғаннан кейін. Бұл да енді бір қарасаңыз сол мақтанның бір мәселесіне де жатады ғой. Мысалы өзіңіз білесіз, желтоқсан деген бір ай дәл қазақша сүймеу үшін бір өте бір не ай.
bir сындарлай өгүзүз тарыхый жагынан болсун, экинчи жагынан сөзсүз 90 тәүүстүктө алганыбызга байланыштуу жөндөн белгилүү бир мамлекеттик кызматтарды истеп жүргөн адамдардын бир эңбегин марапаттау маселеси осы 90 айына тиесилүү го. Сонда мисалы Казакстандын мадениет кайраткери, коом кайраткери деген атактарды алып жатат. Типти коммерциялык bir iki gani әуен жазып оның өзін жаңағанда панерщиктер дейміз ғой, типті оның өзін жан дауыспен айтпайтын. Соны плюс дейміз ғой, енді соны музыка тілінде. Соны жазып тастап отырған адамдардың өзі мәдениет қайрат деген атақтарды алып жатады. Біз оған іштарлық қылып отқан жоқпыз, бірақ не нәрсенің тезі, ақылды қарақылды қырқы білмек дәл өзіндей аңдатып баға бермек деген секілді өз не нәрсенің бір тағаны, шындығы, мән мағынасы болу керек қой деп ойлаймыз. Сондықтан мына абай шындап келгенде адамның бір мақтауына да түбегейлі қарсы болып отқан жоқ. Абай мысалы күлме демейді, бірақ күлкі бақпа дейді. Күлкімен өмір сүрме дейді, бірақ күл алмай адамның өмір сүруі мүмкін емес. Сондықтан адам мақтанба демейді. Сондықтан абайдың сөзі қазақтың жақсының жақсылығын айт, нұртасын, жаманның жамандығын айт. Құтыға ашсын дейді ғой. Егер шындықта да жақсының жақсылығын айту арқылы ол да ғибрат. Өйткені жақсы, ол жақсы тарихи ерлігі бар, адамшылықта ерлігі бар, ол жақсы жақсылықта. Айтады ғой, жақсыны жаман десең көркейер, жаманды жақсыны жаман десең жалпаяр деп. Жалпаяр. Сол сияқты ғой. Өйткені сондықтан ал енді шындап келгенде біз ал мына бізде бір өте бір жаман бәріміз сол мақтан көйліктің жаңа деңгейіне түскеннен кейін шығар. Бағана да өзіңіз бір сөзіңізді бір ұшығын шығарып кеттіңіз ғой. Бір сынау мәселесінде. Мысалы, мақтаншақтықты сынаудың өзі о да тәрбие ғой. О да ғибрат ғой. Мысалы, мақтанып отқан адамды сіз сынап отырсыз. Ол бөлеңдегі бір мақтангершілік пенделік жатуы мүмкін. Сонда сынау да ғибрат қой. Өйткені екеуде де ғибрат бар. Жақсыны көтеруде де ғибрат бар, жаманды жаман деп айтуда да ғибрат бар ғой. Өкінішке қарай біз осы жақсы менен жаманды айырмадың деген секілді екі нәрсенің ара қатынасын білмей де қалған жағдайымыз бар. Енді біз бұл сөзді де сол Абайдың өз өлеңімен аяқтағымыз келеді. Жамандар өзін бақтап былжырайды, бойға шақтап сөйлесең не құрайды. Жақсы болса жарықты кім көрмейді, өз бағаңды өзіңнен кім сұрайды. Адамның реалді бейнесі, шын бейнесін халық жаратушының бересімі халық оны біледі. Мың жерден тыраштанып, мың жерден шатыңызды айырып, кеңгірдегіңе күш түсіргенмен де бәрібір де халықтың дегеннен, халықтың ықыласын көкірегінен шықпаған адам бәрібір де ұзаққа бармайды екен. Қолыңнан келсе қоншыңнан бас деген сыңайдағы көтен зорлықпен жасалған, қаттырақ айтқанда билікпен жасалған бір ұрдашық дүниемен жасалған мақтанкершілікті сыйлату да ұзаққа бармайтын дүние ғой деп есептейміз. Қалай болғанда Абай осы мақтанның үш мәселесін, десін демесін категориясын айтып анықтап беріп отыр. Сондықтан не нәрсенің өлшем бірлігі бар, өлшем бірліктен шыққан нәрсенің боғы шығады деп Абайдың өзі айтады. Біз мақтанбайық, сол мақтан қылайық. Қабеңмен, қабеңді мақтамайық, қабеңмен мақтанайық деген сияқты. Абайдың шындап келгенде адам өзін жақсымен салыстырып кәне жақсының арқы шығады деген секілді біздің алдымызда өткен қайраткерліктің, елін сүюдің, кісіліктің жаңа эталонына айналған адамдар бар. Әлихан секілді, Ахмет секілді, Міржақып секілді. Сондықтан адамның осы мақтаның тезінде болу керек секілді, біздің еңбегіміздің еленуі де сол тезінде болу керек секілді, Абай осы өлшемді көрсетіп отыр ғой деп есептейміз. Құрметті көрермен қауым, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Осымен әңгімеміз тәмам.